Сәлем құрметті көрермен, сіздермен бірге Жаңға Дауа каналы. Бүгін біз қызанақтың сіз естімеген пайдасы жайлы айтатын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыз. Қызанақтың құрамында адам организміне пайдасы мол В1, В2, В5, В6 және А, Е, С дәрумендері бар. Қызанақты үнемі пайдалана отырып, иммундық жүйені нығайтып, жүрек қызметін жақсартып, ас қорытуды реттеп, холестеринді азайтуға болады. Қызанақ гастритті емдеуге, жүрек қан тамыр ауруларында, асқазан ішек жолдары, іш қатуы, қантты диабет, семіздікке шалдыққан науқастар үшін құнды тағам. Қызанақтың жемісінен алынған шырыны тағамға пайдаланылады. Жеміс құрамында витаминдер өте көп. Қызыл, сарғыш жемісінің құрамында минералдық тұздар, С витамині бар. Қызанақты тұздап сүрлемеуге болады. Қызанақтың сұрыптарын ғалымдар пайдалы химиялық элемент деп тапқан. Онда темір, мыс, калий тұздары көп. Ересек адамдарда жиі кездесетін варикоз, гастрит, жүрек қан тамыр аурулары, қан айналым жұмысын жақсартады, өтті тазартады, несеп айдағыш, ісік ауруларын қорғайды, зәрдің шығуын тездетеді. Ара шаққанда немесе дене күйіп қалған кезде екіге бөліп басса, ара уын денеге жаймайды және күйіктің орнын тазалайды. Қызанақтың пайдасынан бөлек зияны да бар. Дәрігердің айтуынша күніне 3 қызанақтан артық жеуге болмайды. Себебі оның құрамында нитрат көп. Қызанақты асқазан ішек жолдарының аурулары бар адамдар абайлап жегені дұрыс. Өйткені бұл өнімнің құрамындағы қышқылдар шырышты қабатқа теріс әсер етуі мүмкін. Әсіресе асқазан жарасы, гастриті бар адамдар ыңғайсыздықты, ауруды сезінуі мүмкін. Сондай-ақ нитраттар қызанақта көп жиналуы мүмкін. Оны жемістің сыртқы түріне қарай анықтауға болады. Әрқашан қызанақтың кесілген жерін қарауыңыз керек. Үлкен тамырлары көп болса, әсіресе сары тамырлар болса, онда қызанақ нитраттармен қоректенгені анық. Әдетте мұндай тамырлар томаттың төменгі жағында айқын көрінеді. Осыған назар аударыңыз. Адам ағзасындағы нитраттар қауіпті нитриттерге айналады. Олар тыныс алуды бұзады. Гемоглобин оттегіні тасымалдай алмайтын белсенді емес түрге айналады. Нәтижесінде гипоксия дамиды. Жүрек тамыр жүйесі аурулары бар адамдар үшін бұл өте қауіпті. Қызанақтың сүйектерге пайдасы. Қызанақ кальций мен К дәруменіне бай. Сондықтан оны диетаға қосу сүйектеріңізді берік етеді. К дәрумені мен кальций сүйектер мен сүйек тіндерінің аздап қалпына келуіне көмектеседі. Қызанақта көп кездесетін ликопен сүйектерді қорғайтын антиоксидант болып саналады. Қызанақтың кез келген түрін аз тұтынатын адамдардың сүйегі оны көп тұтынатын адамдарға қарағанда сынғыш келеді екен. Ас қорытуға көмектеседі. Қызанақ ас қорыту жүйесі мен бауыр жұмысын жақсартады деп саналады. Өйткені олар іш қатуға қарсы тұруға көмектесетін талшыққа бай. Олар сондай-ақ сарғаю синдромының алдын алатыны және ағзадан токсиндерді шығаратыны белгілі. Зерттеулер көрсеткендей қызанақтың пробиотикалық қасиеттері бар. Яғни олар ішектегі бактериялардың артық салмақтан арылу. Қызанақ диета ұстайтын адамдар үшін таптырмас өнім. Ол карнитин деп аталатын амин қышқылдарының өндірісін ынталандыру арқылы майдың ыдырауын жылдамдатады. Қызанақтағы еріген талшық калорияларды тұтынуға, азайтпауға пайдасы зор. Бұл өзіңізді ұзақ уақыт бойы тоқ сезініп жүруге әсер етеді. Бұл сіздің тамақ жеуге деген құштарлығыңызды төмендетіп, салмақ жоғалту туралы бастамаңызға көмектеседі. Иммунитетті күшейтеді. Антиоксидант, ликопен бос радикалдармен, яғни иммундық жүйеңізге әсер ету арқылы жасушаларыңызды зақымдайтын молекулалармен күреседі. Ликопенге бай тағамдарды жеу қатерлі ісікке бейімділікті төмендетуі мүмкін. Кейбір зерттеулер олардың тіпті аурудың алдын алуға көмектесетінін көрсетеді. Қызанақтың құрамындағы С дәрумені стресс гормондарының көбеюін бақылайды және денеңізді сергек ұстауға көмектеседі.